Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев Төлеби ауданына іссапармен келіп тұрғындармен жүздесті. Бұқараның бүкпесіз ойларын тыңдаған аймақ басшысы түйткілі тақырыптардың түйінін тарқатып, жауапты мамандарға тапсырма жүктеді. Кездесу барысында жұртшылықтың басым бөлігі жайылым жерлердің жекенің меншігіне өтіп, төрт түлікті бағатын жер жоқ деп назым білдірді. Аймақ басшысына тұрғындар тағы қандай мәселесін айтты? Оған әкімдіктің айтары бар ма? Алдағы сюжетте. Өмірзақ Шөкеевтің айтуынша, облыста өндіріс саласы өркен жайып келеді. Өткен жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда өнім көлемі 4% артқан. Ауыл шаруашылығы саласының да әлеуеті жоғары. Бұл бағытта еңбек өнімділігін арттыру мақсатында түрлі технологиялар жүзеге асырылуда. Барлық салалар өз бағытында дамып келе жатыр. Өндіріске келетін болса, өндірісте 700 миллиардтан астам өнім өндірілді. Қазір былтырғыдан қарағанда 4% алда келе жатырмыз. Ауыл шаруашылығы жақсы дамып келе жатыр. Оның ішінде ауыл шаруашылығында біз жаңағы еңбек өнімділігін артырамыз деген біздің мақсатымыз бар. Еңбек өнімділігін артыру үшін әрине жаңа технологиялар қолдану керек. Бұрынғы технологиямен оған қолын жеткізе алмаймыз. Сондықтан жаңағы жаңбырлатып суару, тамшылатып суару, жалпы суармалы жерлерді көбейту, мал шаруашылығындағы интенсивтік технология көшу сияқты сонда үлкен-үлкен бастамалар бар. Барлық ауданда оның жаңа үлгілері бар. Енді 2 жылдан бері жақсы дамып келе жатыр. Оны барып көзімен көріп, мынаны қалай жасау керек екен, кез келген шаруа барып көре алады. Облысымызда халық тығыз шоғырланған облыс болып саналады. Біздің мемлекет масштабында алып қарайтын болсақ. Бізде 2 миллионнан асты қазір халық саны. Оның ішінде кейінгі 5 жылда, 200 мыңнан астам адам көбейді. Тек Түркістанның өзінде 50 мыңнан астам адам көбейді. Сондықтан көбейіп келе, әсіресе жастар көбейіп келе. Сондықтан әрине бізде инфрақұрылымды мәселесі өте өзекті. Оның ішінде әлеуметтік нысандар, мектеп жетіспейді. Өздеріңіз жақсы білетін шығарсыздар. Ауылдық жерлерде мектеп жетіспейді. Бала саны өсіп жатыр. Мектептер баяғы сонымен оған шамасы жетпей жатыр. 2 ауысым, 3 ауысымға өтудің қауіп бар, ауылдар бар. Сондықтан біз мектептерді көптеп салып жатырмыз. Енді былтырдың өзінде республика бойынша 200-дей мектеп іске қосылса, бізде оның 47-сі салынды. 47-сі. Төрттен бірі мектеп. 120 мыңға жоқ халқы бар Төлеби ауданы өзінің әсем табиғатымен танымал. Басқа өңірде 100 жыл өмір сүргенше Төлебиде бір күн өмір сүрген артық. Өңірге арнайы сапармен келген облыс басшысы Өмірзақ Естайұлы жергілікті халықпен кездесуде Төлеби ауданы жайлы осында жағымды пікірімен бөлісті. Жалпы Жеңгір қаласы Төлеби ауданының байқында құлай бірге жүр ғой. Бұл жерде тұрып жатқан адам бақытты деп ойлаймын. Бақытты деп ойлаймын. Шүкір жасау керек. Басқа жақты енді атын атамай қой, олар ренжіп қалар. Ана жер көрдіңіз ғой. Ол жерде 100 жыл тұрғанша, мына жерде бір күн тұрған жақсы ма? Тау өлкеде орналасқан Төлеби ауданының жалпы жер көлемі 300 мың гектар. Оның 100 мың гектары ғана ауыл шаруашылығына бейім болып табылады. Кездесу барысында жергілікті жұртшылық жайылым жердің жайын айтып, Өмірзақ Естайұлынан көмек сұрады. Өңір басшысының айтуынша, биыл жыл соңына дейін жалпы көлемі 1 миллион гектар жер мемлекетке қайтарылады. Біздің ауыл аратарлықы не тұрамыз тау мекенде. Сол жерде мал шаруашылығына айналдырса көркені, оны өзіңізге белгілі. Сол жердің жайылым жерлерінің бәрі жекеменшік өткеннен кейін ауылда жайылымдары тарылып кетті. Сол мәселелерді шешу үшін сіздер осы мәселені шешу жәрдем беруді сұраймын. Яғни бұл жайылым мәселесі бәрі қауымдарда бар бізде, әсіресе мынау оңтүстікте бар. Оның ішінде әсіресе мынау тығыз орналасқан жерлерде кешегі оңтүстік ауданы Мақтаарал, Жетісай, Сарыағаш, Келес, мынау Төлеби аудандары сияқты жерлерде өте өзекті мәселе жайылым мәселесі. Бұл жайылымға біз басқаша қарауымыз керек. Әрине біз жасаймыз, көп жерлерді адамдар алып қойған кезінде. Былтыр міне 2,5 мың жерді гектар жер қайтарса, биыл 8 мың жер қайтарды. Жылдың аяғына дейін 11 мың гектар жер қайтарылады. Жалпы облыс бойынша 1 миллион жер биыл қайтарады деп мен соған талап қойып. Ауыл шаруашылығына бейім аймақта жайылым жердің тапшылығы рас, бірақ әркім көрпесіне қарай көсілуі тиіс. Осылай деген Өмірзақ Естайұлы аграрлық салада Сайрам ауданынан үлгі алуға шақырды. Қолда бар ресурсты тиімді қолданып, жаңа технологияға көшу тиімділігін алға тартты.
Екінші бағыт біз былайша ойлануымыз керек. Малды қалай бағамыз біз енді? Мына айталық, Төлеби ауданында 300 мың гектар жер бар. Бар жоғы. Бар жоғы 300 мың гектар жер бар. Оның ішінде ауыл шаруашылығы жаңағы жарайтын 100 мың гектар жер бар. Басқа жағдайда тау, сай, сала деген сияқты елді мекендер етіптер. 100 мың гектар жер бар. Ал енді малдың басын алып, Төлебидегі малдың басын алып, әр басқа керекті нормативпен санайтын болсақ, бізге 700 мың гектар жер керек. 700 мың гектар. Бұл жоқ жер қартымыз біз. Басқа технология көшуіміз керек. Мынау Сайрамдағы ағайындарды қараңыздар қалай дейді. Олар жаңа стойловый дейді ғой. Стойловый. Мал бордақылау мәселесін қой. Мына қалақ іргеде тұрғыстар. Сондықтан малды бордақылап, апарып базарға сап. Сол Сайрамның бетінде көшу керек. Әр үйде, әр үйде, әр аулада жаңағыдай қорада тұрып қалай асырау керек, сол жағын қарау керек қазір. Бұқараның бүкпесіз ойын тыңдауға келген аймақ басшысы білім саласындағы мәселелерді көтерген қариялардың сөзіне де құлақ түрді. Қостөбе ауылының ақсақалдары 2010 жылы салынған мектеп бүгінде жарамсыз күйге түскенін айтып шағымданды. Бүгінде бұл оқу ордасы апатты деп танылған. Балаларының сапалы білім алып, оның үстіне қауіпсіздігіне алаңдаған қария аталған мәселені кезек күттірмей шешіп беруін өтінді. Жалпы қазір сол мектеп жалпы қазіргі талапқа сай емес. Siz olsun bizim mektepte bir dövüş yönlerden ötküzüp verseniz, olsun ıkbal etseniz. Bu mektep üzerinde haberimiz var. 2010 yılı salınca mektep. Özellikle birinci kabatında akavlar tağılıp, apat da tanıldı. Suyuk sol apat yeri döndüğü için Jobalık Smetalık Kujatlamağa karşı obası kujetten karar. Ha, ya bu mektep ona merdiger var. Yeah. Кірсе кезде табылды ғой, ақаулар табылды, иә. Оны біз ремонттаймыз деп конкурс өткізгенбіз, мердігер барды, бірақ жаңағыдай ақаулар табылды, қайтадан жасап отыр. Қазір ПСД-сін қайтадан жасап отыр, ол міндетті түрде жасалатын мектеп. Сонымен қатар таулы өлкеде инфрақұрылым саласында мәселе жетерлік, оның ішінде жарық тапшылығы өте өзекті. Самал және Қазығұрт мөлтек аудандарында 2014 жылы электр жүйелері тартылғанымен әлі күнге дейін іске қосылмай отыр. Бұл мәселеге қатысты Өмірзақ Естайұлы күн тәртібіндегі негізгі тақырып екендігін айтып, бұл аймақты толық электр жарығымен қамту маңызды межелеріміздің бірі деп жауап қатты. Мына осы 2000 жылдан бері бізде 4 мөлтек аудан жер беріліп, құрылды, жүрді қазір оның асты қалып тұрып жатыр. Соның екі мөлтек ауданында Сабал мен Қазығұрт мөлтек ауданында толық 14 жылы инфрақұрылым толып біткен, бірақ бүгінгі таң сол 14 жылдан бері шешім таппай келе жатқан электр жүйелері тартылған, бірақ энергия тапшылығына байланысты бұл іске қосылмай тұр. Одан кейін Алатау, Шаңырақ мөлтек аудандарында сол енді бірінші электр жүйені жүргізбей басқа инфрақұрылым жүргізе алмаймыз. Сондықтан осыған ықпал етсеңіз. Рахмет сіздерге. Бұл мен жақсы білем, сондықтан мен тапсырма бергем, оның құжаттарын дайындап, жаңағы бәрін істеу, республикалық бюджеттен қаржыландыратын нәрсе, бірақ соған қарамастан асығып, біз былтырдан бері ақша қойып, кішкене ақша бастағаны, сөйтіп бастап кеттік қазір. Иә, ол свет мәселесі шешіледі, биыл басталып жатыр, күздің күні республикалық бюджетке міндетті түрде енгіземіз, сөйтіп мен ойлаймын, бұл мәселені шешеміз. Бұл менің де былайша айтқанда бір арманым деп айтуға болады. Ленгірді электр қуатымен толық жаңағы қамтамасыз ету. Сонымен қатар білім саласында да жағымды жаңалықтар бар. Биыл республика бойынша 500 арнайы мектеп автобусы дайындалады. Оның 100 данасы Түркістан облысына беріледі. Осылайша оқушыларды оқу ордасына тасымалдау мәселесі тиімді шешіледі дейді облыс басшысы. Сонымен қатар кәсіпке бейінді жастардың басын қосып, кәсіпкерлік саласы бойынша семинар өткізу керектігі жөнінде аудан басшылығына тапсырма берді. Себебі аймақта неғұрлым кәсіпкерлер көп болса, әлеуметтің әлеуеті арта түспек. Әкімдеріңіз жақсы жұмыс істеп жатыр, мен ойлаймын, сіздер білесіздер. Тәжірибелі әкім, бізбен бірге барлық қандай болса мәселелер туып жатса, бізге бар хабардар жасайды, өзінің қолынан келгенін жасайды, қолынан келмеген біздер көмектесіп жатырмыз. Сондықтан бүгін қазір айтып жатқан бүкіл мәселелеріңіз өзекті, оның бәрі шешіледі деп ойлаймын. Бірақ халықтың өзінің де жұмыстары керек, кәсіпкерлер де қосылу керек, бәріміз жабылып жаңағы бір жаңағы жағадан бас шығарып дегендей
Сүйтіп жұмыс істесек, барлық мәселе шешілмейтін мәселе жоқ деп ойлаймын. Мемлекет басшысы әкімдер жыл бойы халықпен кездесулер өткізу жөніндегі тапсырмасына сәйкес бүгінгі кездесуде осындай маңызды мәселелер көтеріліп, тұшымды жауаптар берілді. Халықты толғандыратын әлеуметтік мәселелерге баса назар аударылып, Қазақстанды жаңғыртудың жаңа бағдарының негізгі бағыттары туралы хабардар ете отырып, түйткілді тақырыптың түйінін тарқатып, шешілу жолымен мерзімі түсіндірілді. Айкермегізбек, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.